Бүгін Астанада 12 жасар оқушыны қымбат жипмен қағып өлтірген аяғы ауыр әйелге жаза тағайындалды. Судья айгүні жетіп отырған Айман Сакенованы айыпты деп танып, 2,5 жыл қоныс колониясында жазасын өтеу туралы үкім кесті. Признать Сакенова Айман Сабитовну виновной в совершении уголовного преступления, преступлен статьей 345 части 3 и назначение наказания в виде лишения свободы сроком на 2 года 6 месяцев с отбыванием наказания в колонии поселения с лишением права управлять транспортным средством сроком на 5 лет. Алайда бір үйдің жалғыз перзентін тура жаяу жүргіншілер жолағында жаншып кеткен келіншектің қолына бүгін кісен салынбады. Судья Айман Сакенованың босануына аз уақыт қалғанын ескеріп, жазасын бір жылдан кейін өтеуге шешім шығарды. Сондай-ақ судья жалғыз перзенттерінен қапы дайырылған 12 жастағы Данияр Бусырмановтың туыстары материалдық және моральдық шығын ретінде сұраған 5 миллион теңгені төлеуді сотталушыға міндеттеді. Соңғы қоңырау күні жолдың үстіндегі жолақтан өтемін деп өмірі қиылған өрімдей баланың туыстары сот үкімімен келісіп отыр. Аңыраған анасы да Land Cruiser көлігімен қаққан әйелдің жүкті екенін ескере, өтемақыны төлетуге асықтырмаймыз деп жауап берді.